Жемқорлықтың жолы кесілмей тұр. Алматыдағы нөмірі 162-ші мектеп гимназиясының директоры пара алу үстінде ұсталды. Білім ордасына 5 жылдан бері басшылық еткен директор баласын бірінші сыныпқа бермек болған ата-анадан 400 ақш долларын талап еткен. Қазір болған оқиғаға қатысты қылмыстық кодекстің 311-ші бабы, яғни пара алу бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары аяқталып сотқа жіберілді. Пара алған әшкере болған педагог 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Алайда 60 мың теңгені алып, қалтасына заңсыз салған директор әлі күнге жылы орнын босатпапты. Тергеу жүргізу барысында, яғни Алматы қаласы қаржы полициясының тергеу қызметкерлері Алматы қалалық әкімдігіндегі орналасқан, яғни білім басқармасының басшысына ұсыныс жолданған болатын. Яғни ұсыныста бұл кісіні орнынан алып тастау және болашақта осындай қылмыстардың қайталанбауына, яғни себептері болдырмау туралы айтылған ол ұсыныста. Яғни бұл ұсыныс бойынша білім басқармасы, яғни шешім қабылдауы тиіс.